жалпы бұл көмек март айынан бастап тағайындалады. Ешкім шарасыз халге түспейді. Төтенше жағдай уақытында мұқтаж отбасыларға мемлекеттен ақшалай көмек болады. Көбісіне картоп, жуа, макоп, көгін салат. Қалада картоп, жуа, сәбіз бен шекердің қоры жеткілікті. Күнделікті көп тұтынылатын өнімдер әлеуметтік дүкендерде арзандатылып сатыла бермек. Біздің мектеп оқушылары қашықтықтан оқыту форматында білім алатын болады. Мектеп оқушылары 4-90-ды онлайн режимде жалғастырады. 6 сәуірден бастап Балапан және Еларна телеарналары 1-11 класс оқушылары үшін сабақ өткізбек. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Айман Болатқызы. Ақтөбеде 9 жастағы бүлдіршінді зорлаған ер адам 23 жылға сотталды. Қылмыстық сот осындай үкім шығарды. Ол қыз баланы қорлағаны және өзгеде жыныстық сипаттағы әрекеттер жасаған үшін кінәлі деп танылды. Бұл туралы Алматы ауданының прокуроры Жасұлан Дәуленбаев хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, былтыр 12 желтоқсанда қылмыскер жәбірленуші тұратын пәтердің есігін қағып, дәретханаға кіріп шығуға рұқсат сұраған. Кіргеннен кейін есікті ашқан қыз баланы зорлап кеткен. Ес-түссіз жатқан қызын үйіне келген әкесі көріп полиция шақырған. Педофил 6 күннен кейін ұсталды. Лагерде демалған балаларға қатысты азғындық әрекеттер жасады деп айыпталған ақтөбелік тәлімгер 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Елордадағы жоғарғы оқу орындарының бірінің студенті былтыр жазда осындағы Ақбөбек Восток лагерінде тәлімгер болып жұмысқа тұрған. Жігіттің үстінен арызды полицияға лагерде демалған ер балалардың ата-аналары жазған. Олардың сөзінше тәлімгер өзі жетекшілік еткен жасақта 10-12 жастағы ұлдарға жармасып қоймаған. Ақтөбе облысынан қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың 2020 жылдың 26 наурызындағы үкімімен Әлібе Өтепберген бірнеше рет көрінеу жас балаға қатысты оны тәрбиелеу жөніндегі міндеттер заңмен жүктелген адаммен күш қолданбай азғындық әрекеттер жасау фактісі бойынша кінәлі деп танылып, оған 10 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сотталғанға жазаны қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша жоғары мекемесінде өтеуді белгіленді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Дәрігерлер ақтөбеліктерге төтенше жағдай аяқталғанша үйден шықпауға кеңес береді. Ал үй карантинінде жатқан блогер Ләйлә Исламова тәртіпті бұзған. Ол жыл басында Азиядағы коронавирус тараған қауіпті елден оралып карантинге жатқызылған. Өзінің Инстаграм парақшасына қаладағы бір кафеде кофе ішіп, серуенде бақытты екенін жариялаған. Заңға бағынбаған блогер 3 тәулікке қамалады. Сонымен қатар 406 000 теңге айыппұл төлейді. Төтенше жағдай жарияланғалы қалада 33 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның көпшілігі мейрамхана, кафе, түнгі клуб иелері. Күн сайын полиция қызметкерлері еріктілермен бірге көшелерде төтенше жағдай режимін сақтауын тексереді. Қазіргі уақытта тәртіп сақшылары Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 476-шы бабы бойынша төтенше жағдай режимін бұзған деректері бойынша 33 дерек анықталды. Олардың барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны 125-ке жетті. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлайды. Бұған дейін тізімде болмаған Атырау облысында бүгін 3 науқас анықталды. Ал Павлодарда 1 адамнан вирус анықталды. Сонымен қатар Қарағанды мен Жамбылда науқастар саны өскен. Қазіргі мәлімет бойынша Нұр-Сұлтан қаласында 60 адам, Алматы қаласында 48, Қарағанды қаласында 4-еу, Шымкентте 2, Алматы облысында 1 адам, Ақтөбеде 1, Жамбыл облысында 3. Солтүстік Қазақстан облысында 1, Ақмола облысында 1 және Атырау облысында 3 адам. Павлодарда 1 адамнан вирус табылды. Алматыда 1 әйел ауыр халде жатыр. Бір сәбидің жағдайы орташа ауыр. Қазір әлеуметтік желіде төтенше жағдайға байланысты әлеуметтік жәрдемақылар беру тоқтатылып, қаржы басқа мақсаттарға бағытталады екен деген жалған ақпараттар тарап кетті. Бұған сенбеңіздер, дейді облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Бұлбұл Елеусінова. Керісінше, төтенше жағдай аяқталғанша мұқтаж отбасыларға мемлекеттен қосымша ақшалай көмек көрсетіледі.
Облыста жекелеген санаттарға әлеметтік жәрдемақы төлеу тоқтатылмайды. Жыл басынан бері 4637 отбасыға 514 миллион теңгеге әлеметтік көмек тағайындалған. Соның 322 миллион теңгесі төленді. Наурзайына атаулы әлеметтік көмекті 10 сәуірге дейін төлеу жоспарланған. Ал кепілдендірілген әлеметтік пакетпен гигиеналық құралдарды аудан ауылдардағы жанұялар толық алып болған. Қалада Алматы мен Астана аудандарында көмек төлестіру әлі жалғасып жатыр. Бүгінгі күні әлеметтік желілерде және көппалалы аналардың WhatsApp жаңағы нелерінде, группаларында көптеген жалған ақпараттар бар. Атаулы әлеметтік көмектердің барлығы төтенше жағдайға немесе карантин жағдайына байланысты тоқтатылады екен. Ол мақсатқа жоспарланған қаражаттың барлығы үкімет тарапынан басқа мақсатқа жұмсалады деген. Әрине, бұл өте орынсыз ақпарат. Жалған ақпарат, сондықтан мен баршаңызды бұл ақпаратқа сенбеуге шақырамын. Керісінше төтенше жағдай кезінде мұқтаж отбасыларға мемлекеттен ақшалай көмек көрсетіледі. Атаулы әлеметтік көмек алып жүрген оның ішінде көпбалалы отбасылардың 6-дан 18 жасқа дейінгі әр баласына республикалық бюджеттен 5647 теңгеден жәрдемақы беріледі. Жалпы бұл көмек март айынан бастап тағайындалады. Қазір республикалық бюджеттен қаражат толығымен бөлінді. Сәуір айының 15-іне дейін бұл қаражаттар осы атаулы әлеметтік көмек алатын отбасыларға балаларының үшін ата-аналарының шотына толығымен аударылатын болады. Бұл бүгінгі күні төтенше жағдай аясында болып отырған жаңағы көмек. Біздің облыста карантин жарияланған жоқ. Ал егер карантин жарияланатын болса, атаулы әлеметтік көмек алатын отбасылардың ересек мүшелеріне, оның ішінде көпбалалы отбасыларға, бір және екінші топтағы мүгедектерге, мүгедек балаларға, мүгедек балабағы отырған ата-анаға 5647 теңгеден беріледі. Бұл да республикалық бюджеттен. Ал төтенше жағдай кезінде жергілікті бюджет есебінен 20000 теңгеден көмекті сәуір айынан бастап, бірінші екінші топтағы мүгедектер, 16 жасқа дейінгі мүгедек балалар, мүгедек балабағы отырған ата-аналар, жалғызлікті қариялар, қатерлі ісік, туберкулез, вичке шалдыққан науқастар, тұрмысы төмен отбасылар алады. Төтенше жағдай жойылған уақытта осыған деп бағытталған жәрдемақылар да тоқтатылады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Ал тұрақтандыру қорындағы күнделікті тұтынатын азық-түліктің көлемі жеткілікті. Қала бойынша қазір қордағы сақталып отырған азық-түліктер коммуналдық базарлар мен арнайы дүкендерге жеткізілуде. Әлеуметтік дүкендегі сөрелерде картоп, сәбіз, жуа мен қырыққабат 75 теңгеден қойылған. Мұндай төмен бағадағы көкөністер қала бойынша 20-дан аса дүкенге жеткізіліп тұр. Жаңа қоныс ауылындағы бұл шағын дүкенге тұрақтандыру қорынан әлсін-әлсін көкөніс пен күнбағыс майы жеткізіліп тұрады. Арзан азық-түлік арнайы сөреге жиналған. Сатушының айтуынша кеше кешкілік жеткізілген 40 келіден аса көкөніс көліктен түскен бойда өтіп кетіпті. Жұртшылық күні бойы арзан картоп пен сәбіз жуаны сұрап келіп жатыр. Алда демалыс күндері болғасын көкөніс пен шекерге тапсырыс бердім дейді дүкен сатушысы. Көбісіне бізге келіп алатындар осы новыйдың жы тұрғындары, көбісіне картоп, жуа, марков, көкөніс салат. Поставка біздерде жақсы. Кеше түстен кейін берген заявканы, түстен кейін кеше әпкеліп берген заявкамыздыке. Бүгін енді әбетке дейін осы жетті. Енді де тағы да заявка беріп тұр. Үзбейді, постоянно әпкеліп тұрады бізге. Көкөністің несі заттары біздерде постоянно болады. Осы тұрғындардың бәрі білет оны и регулярно келіп біліп машина түсіріп атса келіп уже келіп ала береджеймін деп. Дүйім ауылға бір ғана әлеметтік дүкен болғандықтан арзандатылған азық-түлікке сұраныс жоғары. Мұндай әлеметтік дүкендер шаһардың Рысқұлов, Прохоров, Сәтбаев, Есетбатыр, Ағайынды Жұбановтар, Набережный, Гастелло, Кереев, Бөгенбай Батыр көшелері мен Сәңкібай Батыр Бейбітшілік даңғылы 11-12 батыс 2-ші ауданы, Ақжар 2, Кеңес Нокин, Кірпішті, Сазды ауылдары мен Әуе қалашығы ауданында орналасқан. Дүкендерде күнбағыс майы 300 теңге, шекер 235, картоп, жуа, сәбіз 40 қабат 75 теңгеден саудалануда. Ал тұрғындар қалашығы мен табыс базарындағы арнайы дүкендерде көкөністерді бір тұрғынға 10 келеден артық сатпайды. Істемей тұрғандары себебі арендаторлар жақын арада босатып, қазір жаңадан арендаторлар келу керек. Осы күнге дейін 460 тоннадай запас картобымыз бар. Пригородный деген біздің складтарда күнде-күнде шағын базарларға таратылып жатыр. Қандай бір сұрақтары бар болса, любой мына шағын базардың ішінде біздің жаңағы
телефон номерлеріңіз бар, соған қате хабарласып, сұрақтарыңыз болса, хабарласуға болады. Тұрақтандыру қорында қазір 460 тонна картоп, 150 тонна сәбіз, 101 тонна жуа, 63 мың дана күнбағыс майы сақтаулы тұр. Бұл азық түліктің қоры сәуір айының соңына дейін мол жетеді. Қалалық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Руслан Әжниязовтың айтуынша, тұрғындар тарапынан жаппай азық түлік сатып алу жайттері азайған. Дегенмен әлеуметтік дүкендерге күн сайын күнделікті тұтынатын азық түлік түрлері жіберіле бермек. Жұлдыз Мерханов, Алексей Оразов, Тәулік. 6 сәуірден бастап мектеп оқушылары 4-ші 90-дағы сабақтарды алыстан оқиды. Мұғалімдер балаларды жаңа форматта оқытуға дайындалып жатыр. Олар үйреншікті сабақ тәсілін цифрлыға әдіске ауыстырады. Балалар мен педагогтарға көмек ретінде Балапан және Еларна телеарналарында 5 күн бойы 1-11 класс оқушылары үшін сабақ өтеді. Қазір қаладағы барлық мектеп оқушыларының мүмкіндігі қаралып жатыр. Ал үйлерінде интернет, смартфон, теледидары жоқ оқушыларға үкімет көмектесуге дайын дейді. Қалалық білім бөлімі басшысының орынбасары Жұлдыз Шалабаева. Қазір оқушылары көктемгі демалыста. Сол көктемгі каникул қазір 21 күнге созылды. 21 күнде қазіргі таңда оқушылардың барлығы көктемгі каникулда демалыста жатыр. Дегенмен биыл міне 4-90-ды 6 сәуірден бастап біздің мектеп оқушылары қашықтықтан оқыту форматында білім алатын болады. Бізде Ақтөбе қаласында 82181 оқушы бар, 1-ші класстан 11-ші класс аралығында. Осы оқушылардың барлығы да қашықтықтан білім алуға қазір дайындалып жатыр. Осы қашықтықтан білім алу үшін ең алдымен мұғалімдер бұған дейінгі білім-білік деңгейлерін одан сайын көтеріп, қазір онлайн түрде оқыту курстарынан өтіп жатыр. Нұрсұлтан және Алматы қалаларында 30 наурыз бен 5 сәуір аралығында кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы уақытша тоқтатылады. Тиісті шешім бүгін премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен өткен президент жанындағы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның селекторлық отырысында бекітілді. Тек орталық мемлекеттік органдар, әкімдіктер, құқық қорғау органдары, денсаулық сақтау ұйымдары, бұқаралық ақпарат құралдары, азық-түлік дүкендері мен дәріханалар жұмысын жалғастыра береді. Сонымен қатар бас санитар дәрігердің қаулысымен Қазақстанда 65 жастан асқан адамдардың көшеде жүруіне шектеу қойылды. Ел және шет елдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Қазақстанда коронавирус инфекциясынан 64 жастағы әйел қайтыс болды. Ол Нұрсұлтанның түбіндегі Қосшы ауылында тұрған, Алматы мен Шуға қыдырып барып келген, шетелге шықпаған, марқұммен байланыста болған адамдардың бәрі анықталып ауруханаға жатқызылған, зертханалық тексеруден өткен, медициналық бақылауда, 6 адам Алматыда, қазір қажетті шаралар жүргізіліп жатыр деп хабарлайды Ақмола облысының дәрігерлері. Жерлеу рәсімінен кейін әйел тұрған үй толықтай дезинфекцияланады. Дезинфекцияны Нұрсұлтан қаласының ұлттық сараптама орталығы жүргізеді. Науқас ауруханаға 25 наурызда ауыр халде жеткізіліп, бір күннен соң қайтыс болған. Италияда эпидемиологиялық жағдай әлі де ауыр. Өткен тәулікте коронавирустан 662 адам қайтыс болды. Бір күн бұрын 683 адам өлген. Соңғы 24 сағатта тағы 4500 адамнан ауру анықталды. Эпидемия басталғалы науқастар саны 80 мыңнан асты. 8 мыңнан астам адам көз жұмды. 33 дәрігер қайтыс болып, 6200 ақ халатты ауруды жұқтырған. Кей зираттарда құрбандарды жерлейтін жер тапшы. Әскери көліктер мен табыттарды әр жаққа өртеуге аттандырып жатыр. Испанияда ауруханалар толық, мұнда індет Италиядағыдан да тез таралып жатыр. Үкімет мүшелері ауруханаларға маскалар мен медициналық жабдықтар алу үшін тоқтаусыз жұмыс істеп жатыр. Қазір бүкіл ел Қытайдан материал алуға асығып, нағыз талас басталған. Кеше испан үкіметі Қытайдан 432 миллион еуроға медициналық құрылғылар сатып алынғаны мәлімдеді. Ал дәрігерлер маман тапшылығынан шаршағандарын айтып шағынып жатыр. Олар өздері де ауру жұқтырудан қорқа бастаған. Мадридте қазір ондаған мың адам үйлерінде оқшауланып отыр. Олардың жағдайын тек телефонмен сұрап білет, бірақ ешкім коронавирусқа тексерілмеген. АқШ сенаторлары коронавирус пандемиясына байланысты экономикалық көмек жөніндегі заң жобасын мақұлдады. Бұл ел тарихындағы ең ірі жоба. Жұмыссыздарға жәрдемақы төлеуге, ауруханаларға көмек беруге, бизнесті қолдауға 2 триллион доллардан астам қаражат бөлінеді. АқШ азаматтары бір реттік 1200 доллар төлем алады. Жұмыссыздық бойынша жәрдемақы алуға өткен аптада 3,3 миллион адам жүгінген. Компаниялар жұмыстарын тоқтатқандықтан еңбек нарығында ахуал нашарлаған. Сарапшылар мамырда жұмыссыздық 13% жетеді деп
болжап отыр. Бүгін заң жобасына өкілдер палатасы дауыс береді. Дональд Трамп бірден қол қоятын мәлімдет. АқШ қазір коронавирус жұқтырғандар санын жөнінен көш бастап тұр. 198 елдегі ауру жұқтырған 530 мың адамның 83 мыңнан көбі америкалық. Індет пайда болған Қытайда 81 мың адам ауырған. Ертеңнен бастап Нұр-Сұлтан мен Алматыда коменданттық сағат енгізіледі. Бұл туралы премьер-министрдің баспасөз қызметі хабарлайды. Түнгі сағат 12-ден бастап карантин режимі күшейтіледі. Азық-түлік, дәрі-дәрмек сатып алуды және жұмысқа баруды қоспағанда азаматтардың тұрғын үйден шығуын шектеу, халық көп жиналатын орындарды жабу, қоғамдық көлік жұмысын кезең-кезеңмен шектеу, көшелерде және басқа да қоғамдық орындарда 3 адамнан артық топтасып жиналуға тыйым салу, кәмелеттік жасқа толмағандардың үлкендерсіз сыртта жүруіне тыйым салу қарастырылды. Алматыда бүгінгі мәлімет бойынша індеттің 24 ошағы анықталды. Қазақстандықтар 15 күннің ішінде 500 000 астам темір жол билетін кері өткізген. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша, жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы билет кассаларына 3,6 миллиард теңгеге жол жүру құжаттары тапсырылды. 12-26 наурыз аралығында қазақстандықтар 578 мың темір жол билетін қайтарған. Темір жол қызметкерлері жолаушыларға билет кассаларының жанында бір-бірінен кемінде 2 метр қашықтықты сақтау туралы ескертіп жатыр. Пойыздарда дезинфекция шаралары қолға алынған. Нұр-Сұлтан қалалық сотының төрағасы Тілектес Барбубаевқа қатысты тексеру басталды. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет хабарлайды. Тексеруге жоғарғы соттың ішкі қауіпсіздік қызметте жұмылдырылған. Тексеру бастауға бұқаралық ақпарат құралдарында судьяның жеке ұшақпен Берлинге емделуге ұшып барып келгені туралы ақпарат жариялауы негіз болды. Тексеру жеке ұшақтың бизнесмен әрі Барбубаевтың құдасынан Германияда ота жасату үшін жалға алынғанын анықтаған. Сот төрағасының сот әдебін сақтауға қатысты мәселесін жоғарғы соттың комиссиясы тексеріп жатыр. Белгілі болғандай судья Германияда коронавирус жұқтырып, неміс дәрігерлерінің бақылауында болған. Оның баласы Германияда Қазақстан елшілігінің қызметкері екені анықталды. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Ақтөбелік белсенділер қайырымдылық акциясына қосылды. Жиналған қаржыға қорғаныш құралдары сатып алынды. Көрерменсіз театр, халықаралық театр күні облыстық драма театры онлайн қойылым ұсынады. Отдыхайте с пользой, отдыхайте рядом. Санаторий «Шипагир» объявляет об открытии филиала в Актобе на условиях дневного пребывания. Весь спектр процедур для взрослых и детей с заболеваниями опорно-двигательной, дыхательной и нервной систем. Грязелечение, парафинолечение, солевая шахта, душ Шарко, лечебные ванны, массаж, физиотерапия. Санаторий «Шипагир». Звоните 743-743. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. rikatv.kz сайтында. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Қала көшелерінде, аялдамаларда адам қарасы аз, қаладағы қоғамдық көліктер де азайған. Қазір автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі автобустардың санын қысқартты. Бұл туралы әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. Күн сайын автобустың ішіне санитарлық тазалық шаралары жасалып тұрады. Бірақ кейбір адамдар тазалыққа әлі де салғырт. Тұрғындардың айтуынша, аялдамаларды қоқысқа толтырып, автобустың ішіне түкіріп кететіндер де бар. Ақтөбеліктер вирустың кең етек алмауы үшін мейлінше үйде отырған дұрыс деп есептейді. Тазалыққа келетін болсақ, солай, өзінің қалып, сол қалай қалды, солай қалып мен тұрғын. Жинамайды. Ол жинамағанда сапырылысып атқан адамның арасында ол білінбейді да жиналғаны, тазалығы. Өткені қала алас деп ойлайсыз ба? А? Қала алас деп ойлайсыз ба? Енді жерден кіре... Қала алас, ұлас қала. Неге десеңіз, сіздің өзіңіздің жүрген проходтан да байқауға болады ол. Қаланың қандай ластылығы екен? Егер тазалық жасалып жатыр деп айтылады, но все равно қала лас болғасын, автобустың ішінде лас болып жатыр қазіргі уақытта.
Не бұрын қарағанда. Негізі шын бәйтен автобусқа көп отырмайын, бірақ қазір көп күтіп тұрым. Енді жерім бұл бұрыннан сондай көп ұзақ күтетін маршрут. А бұлай несе тазалық нормальны бұрынға қарағанда, қазір нормальны чөчіп. Таза, өзім көзіммен көрдім тазалап сөйтіп жүргендерін адамдардың. Ақтөбелік белсенділер ел бойынша өтіп жатқан мейірімділік челленджіне үлес қосуда. Қайырымдылық акциясына деп ақтөбелік іскер әйелдер 1 миллион теңге жинаған. Қаржыға қазіргі уақытта ең қажетті бетперде, қолғаптар сатып алынған. Қорғаныш құралдары әлеуметтік аз қамтылған отбасы мүшелеріне, медицина қызметкерлеріне таратылады. Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратының бір бөлмесі қоймаға айналған. Қайырымдылық акциясына үлес қосып жатқан кәсіпорын мекемелерден жөнелтіліп жатқан заттар осында жиналуда. Осы жерден мекенжайларға таратылады. Мейірімділік челленджі бүтін ел бойынша жүріп жатыр. Облысымыздан оған алғаш болып үн қосқан кәсіпкер әйелдер және Қызылай қоғамының облыстық филиалы. 300 адамның қазір менде тізімі тұр. Сол 300 адамға көмек беру керек бірінші. Онан кейін, мына өздеріңіз көріп отырғандай бетперде, қолғап киетін, сонан кейін жууға, осылардың бәрін біз әлі қамтамасыз ете алмай отырмыз, бірақ қамтамасыз етеміз. Список бар. Ол тізімді біз алып отырмыз. Мына өсіргенге мына қалалық бөлімі, оның ішіндегі жаңағы жұмыспен қамту. Жұмыс істемей отырған жастары 60-тан шыққан адамдар. Сосын жалғыз бас адамдар соған апарып беріледі. Бұл бізде бұл жалғыз емес, біздің көмегіміз әлі алда жатыр. Іскер әйелдер жинаған 1 миллион теңге қаржыға 700 медициналық маска, 150 қолғап, 150 дезинфекциялық құрал мен 250 қоқыс дорбасы сатып алынған. Қорғаныш құралдарының жартысы медициналық мекемелерге, жартысы мұқтаж отбасыларға таратылады. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін халықаралық театр күні. Қазақ театрларда бұл күнді мерекелейді. Бұл күні театр сахнасын көрерменге толтырып, жаңа спектакль тарту ететін Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрда бүгін басқа көрініс. Актерлар қойылымдарды онлайн көрсетпек. Төтенше жағдай жарияланғанның күннен бастап театр қашықтан жұмыс істеуді бастаған. Әлеуметтік желілердегі арналар арқылы көрерменмен тікелей байланыс орнатқан. Әртістермен сұхбаттасуға болады. Ал мерекеге орай театрдың YouTube арнасында бүгін Темір нарком қойылымы көрсетіледі. Біз онлайн режимде жұмыс жасап жатырмыз. Ол дегеніміз, қазір біз YouTube каналдарымызды аштық өзіміздің, Instagram желісінде жаңағы поэзия жамысы біздің спектакльдерімізден үзінділер түсіріп көрсетіп жатырмыз. Және онлайн режимде, бүгін міне таңда мысалы онлайн режимде біздің театрымыздың хореографы өзі жаттығу жұмыстарын жасады, кешке таман өзіміздің әртістерімізбен сұхбаттар жүргізіп отыр онлайн режимде. Енді ол YouTube-қа салып отырған спектакльдерден бөлек сондай жұмыстар жүріп отыр. Бидерленд әлемге ірімші. Какую мебель вы предпочитаете? Уютную, роскошную, надежную, всегда актуальную классику с комфортом премиум-класса. В салоне «Диван Диваныч» традиционное качество от известных брендов Белоруссии и России. Элитная мебель в итальянском стиле. Для гостиной, для кухни, для спальни. Обеденные группы из массива бука. Шикарная, мягкая мебель. Салон «Диван Диваныч». Проспект Несанокина, 13Б. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.RikaTV.kz сайтында. RikaTV.kz сайтында. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолақ. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220 250 222 300. 220 250 222 300. Бұл жай ғана QR код емес, бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл.